Үйдегі бір ақымақ жетіспей тұр еді, оған екіншісі келіп қосылды. Айналайын қарағым, елің барда есіңді, ойбай, кешіріңіздер, есің барда еліңді тап деген қазақта сөз бар. Айналайын қарағым, үйіне қайта қойшы, пожалуйста. Үйдегі екі аяқтыға бәрібір, оған тек қана күлкі болса бол. Киіндіресің ба, жөндеп киіндірші, айналайын. Кішкентай бала көріп тұрсың ба мені? Ойбай, сындырасың қолымда. Кием сау басты, мен саған ойыншықпын ба? Кет, жүр. Нервім жетпейді менің ары қарай сендермен ойнауға. Қойыңдаршы, болды, өз өздеріңмен ойнаңдаршы. Ё-моё, шыдамның да шегі бар дейді, қарындас. Былай да түсіндірдім, олай да түсіндірдім, ақыры түсінбейді екенсің. Мә саған сауап, сауап, енді тиіспейсің, құр жоғал. Анау төрт көзімді бір ұрып, төрт көзімді сегіз көз қылып жіберейін ма осыдан? Бәле саған, бәле. Жігіт болып туылғанымда қуанып едім, мә саған, кейін өскеннен кейін қыздардың бәрі менікі болады деп. Бірақ мынау уже перебор. Қанша рет қақсап айттым уже, мен тек қана өзімнің екі аяғымды ғана